Қымбатты тыңдаушы, балаларға арналған киелі кітап әңгімелеріне қош келдің. Көбірек киелі кітап әңгімелерін тыңдағың келсе, арнамызға жазылуға болады. YouTube'дан көріп жатсаң, лайк басып, жазылуды ұмытпа. Бүгінгі әңгіме киелі кітаптан болмақ. Тыңдайық. Ғибадатханадағы бала. Жүсіп пен Мәриям құтқарылу мейрамын тойлауға көктем сайын Иерусалимге баратын. Бұл мейрамда әрбір отбасы бір тоқтыны құрбандыққа шалып, арнаулы ас ішіп, Құдайдың өз халқын Мысыр құлдығынан құтқарып алғанын еске түсіретін. 12 жасқа толған Иса да әке-шешесіне еріп, мейрамды тойлауға Иерусалимге бара жатқан көңілді тобырға қосылды. Мейрамның дүбірлі күндері өткен соң, үйге қайтатын уақыт та жетті. Жүсіп пен Мәриям дос-жарандарымен бірге Назаретке қайтуға жолға шықты. Балалар көбінесе не алға түсіп жүгіретін, не артта қалып қоятын. Сол себепті Жүсіп пен Мәриям кеш түскенше Исаның жоқ екенін білген жоқ. Оны ешбір достары да көрмепті. Сол түні екеуі де баланы уайымдап, ұйықтай алмай шықты. Ертеңіне олар Иерусалимге қайтып, Исаны іздеумен болды. Оны тауып алғанша тағы бір күн өтті. Ол ғибадатханада киелі заңдарды оқытушыларды тыңдап, оларға сұрақ қойып отыр екен. Барлығы Исаның Құдай сөзін терең түсінетіндігіне қатты таңғалып отырды. Неге бұлай істедің? Әкең екеуміз сені қатты уайымдап іздедік, деп сұрады Мәриям. Иса таңданып, шешесіне былай деп жауап берді. Мені неге іздедіңдер? Мен әкемнің ісімен шұғылдануға тиістімін. Әлде мұны білмейсіздер ме? Әке-шешесі бұл жауапқа қайран қалды. Олар Исаның кәдімгі бала еместігін және Құдайдың оның әкесі екенін ескермей қалған еді. Сонымен олар Назаретке оралып, Иса бұрынғыдай үнемі әке-шешесінің тілін алып, қолғабыс қып жүрді. Осы киелі кітап әңгімесін тыңдағаның үшін рахмет. Жүрегіңде, санаңда қалсын. Кездескенше.